Бағы гүлдерінің төл мерекесін оңтүстік цирктің ұжымы алдыңғылардың бірі болып ескеріп отыр. Осымен екінші рет жалғасып отырған шараға билік пен халық арасында алтын көпір саналатын мамандық иелерінің отбасы жиылған. Олар таңдаулы деген қойылымдардың куәсі болды. Жалпы барлық маман иелерінің мерекесінде қуантқымыз келеді. Шамамыздың келгенінше, мүмкіндігіміздің болғанынша әрине. Бүгін енді өздеріңіз көріп отырғандай, мен сіздердің мерекелеріңізге бұқаралық ақпарат құралдарының мерекесіне тартып отырмыз. Балалардың бәрін шақырып, қандай көтерімді көңіл күймен отыр. Үйге барғанда айтады, әке бүгін сіздің мерекеңіз екен ғой, рахмет сізге дейді. Болмаса ана сіздің мерекеңіз екен ғой, рахмет сізге дейді. Одан артық не ғанибат бар, бес күн жолдан. Солай ғой. Бұл былтырдан бастадық. Циркке балашылығымды, немерелерімді алып келген едім. Өте бір керемет өтті цирк. Балдардың көңілі көтерді. Жазда келгенімізге, жазғы демалыста келгенімізге өкінбейміз. Осындай жиі-жиі жақсы бағдарламалар болып тұрса. Оңтүстіктің акробаттары жиылған қауымның көзі айымына айнала білді. Қызықты да қорқынышты қойымдары да көрермендер дейін қойып тамашалады. Сондай-ақ ең жас цирк өнерпазының өнері де көпшілікті тәнті етпей қоймады. Бір сөзбен айтқанда, еңбектері ескерілген бақ өкілдері мұндай құрметке риза. Мысалы, бұған дейін біз цирк өнерін, цирк ұжымының өнерпаздарын паш етіп солар туралы насихаттаған болсақ, бүгін арнайы осы өнерпаздар, осы ұжымның өнерпаздары бізге арнайы қойылым жасап, біздің мерекеге тарту жасап жатыр. Үлкен алғыс айтам. Цирк ұжымына болашақта шығармашылық табыс тілеймін. Оңтүстік цирк ұжымы әрбір мамандық иесін құттықтау шарасын дәстүрге айналдырмақ. Сонымен қатар жылына бірнеше рет тегін қайырымдылық бағдарламалары беріледі екен. Айта өтейік, оңтүстік цирк 4-ші маусымды жапты. Бұл соңғы қойылымы. Бір ай демалыстан соң қайта көрермендерімен қауышатын болады. Салтанат Мархабаева, Абзал Исубалиев, Нара Ньюс.